Жаңалықтарымыз жалғастырамыз ақмола облысының жаныспай ауылында 11 жасар бала жерде жатқан электр сымын ұстаймын деп тіл тартпай кетті ара жалғанған екі кабель трансформаторға жетіп тұрған аса жоғары кернеулі тоққа қосылған болып шықты оқиға өзен бойында орналасқан су айдау станциясы аумағында болған ойын баласы мұнда машинист болып істейтін туысына келіпті айзат тұрғымбекқызы толтырады бұл сол бала мерт болған су айдау станциясы стратегиялық маңызды нысан бола тұра күзетілмейді екен есігі аңғал саңғал ашық жатыр тіпті маңайында шектеу қойылған тақтайшаларда жоқ сондықтан кез келген уақытта кез келген адам кіріп шыға береді аталмыш нысан ауылдан небәрі бір шақырым жерде ғана жаныспай өзенінен тәулігіне 80 мүн текше метр су айдайтын станция маңайдағы екі елді мекенді ауыз сумен қамтамасыз етеді қайғылы оқиға болған күні өзенге шомылып шыққан балалар станция ауласында ойнай бастаған сол кезде 11 жасар дмитрий шөп арасында жерде жатқан кабельді ұстай алыпты кернеулігі үш вольтты ток оңдырмай ұрған этот кабель как лежал там так и лежа. правильно сейчас ребенка убили вот его и закапывают да. осыдан соң жерде жатқан кабельдерді мамандар бір күнде реттеп жерге көміп тастапты Жалғасын жер қойнына тапсырып қайғыдан есеңгіреп жүрген қыршының анасы кінәлілердің жауап беруін талап етеді мне не надо материальной помощи маған материалдық та ешқандай да көмек қажет емес баламның табытының жанында отырып өде бердім кінәлілер жазасын алады дедім сондықтан кім жауапты сол жазасын алады нысан есіл әкімдігіне қарасты коммуналдық шаруашылықтың балансын декен, бірақ күзет қойып қауіпсіздікті бақылауға олар қауқарсыз біз, дейді охрана у нас финансовое состояние тяжелое күзет қоюға қаржылық жағдай көтермеді бұрынғы күзет қызметінде сол үшін алып тастағанбыз енді қаржы көзін қарастыруға тура келет. әрине бала өліміне бәріміз әліміз, кім ойлаған осылай болады деп бәрін ретке келтіреміз қазір бала өліміне қатысты дерек бойынша қылмыстығыз қозғалып полициямен бірге арнайы комиссия да істің мән жайын анықтап жатыр ал қара жамылған отбасы әділеттілікке қалай да қол жеткіземіз деп отыр айзат тұрғынбекқызы виктор полянный ктк ақмола облысынан